Физикалық, химиялық, биология, табиғи. Сүйекті қаптайтын негізгі элементі тағы ішінде. Феррум, магний, кальций. Қанда темірдің тұрақтылығын сақтайтын безі табыңыз. Гипофиз, ұйқы безі, алқанша безі, жыныс безі. Металдардың белсенділік қатар жасаған осы ғалым. Бекетов, Менделеев, Ломоносов, Кавелич. Мерей алда келе жатыр бізде. Қан айналатын бір айналым қанша уақыт алады? 30 минут, 1 сағат, 36 минут, 38 секунд, 27 секунд. Зоология ғылымының ғылымдарды зерттейтін саласы қалай аталады? Биология, зоология, микология, ихтиология. Төрден дұрыс жауап берді. Нәтижесін көрейік. Негізі алда келе жатыр. Құрамында тек 2 элементтен тұратын, біреуі міндетті түрде оттек болып келетін заттар. Тұздар, негіздер, оксидтер, қышқылдар. Сөйтсем, 6 оқушыда дұрыс жауап берді. Қосарлатын салатын жануарлар табыңыз. Балықтар, жолаушылар, құстар, сүтқоректер. Соңғы сұрақ. Өсімдіктер арналған Қазақстанның қызыл кітап қай жылы шықты? 63, 2004, 1981, 1992. Тек бір ғана дұрыс жауап берді. Үшінші орын Өмірбек Аяулым. Үшінші орын Мөлдір. Бірінші айналымның нәтижесін жазып қоя берсеңіздер, соның үшін оңай. Қалай бал қоямыз? Сағидулла Мерей. Бірінші орын Сағидулламен, мұны өшірмен. 20 мен 20 аяғысы бар ой берсін. Қаншамен? 20. Сол жерде көрсетілген. Сағидулла Мерей 10 сұрақтың ішінен 9-на дұрыс жауап берген. Демек, әр дұрыс жауапқа 10 пайдан болса 90 ұпай болады. Мөлдір 10-ның 6-ына дұрыс жауап берген. Сайдайсың. Өмірбек Аяулым 10 сұрақтың 5-іне дұрыс жауап берген. Бірінші айналымыз осымен аяқталды. Екінші айналымға келдік. Бірінші айналымда бізде оқушылар шықпайтын ойыннан енді екінші айналымда оқушылар 12 сұрақтан тұратын 6 ұяшық ұсынылады. Қатысушы ұяшық нөмірді таңдайды және соған 1 минут ішінде 12 сұраққа жауап береді. 1 минут ішінде 12 сұраққа жауап беруіміз қажет.
әр дұрыс жауапқа сарапшы мамандар 10 ұпайдан беріп отырады. Ұпай саны аз екі оқушы сайысты осы жерде тоқтататын боламыз. Осы ойыннан, екінші айналымнан 2 оқушы шығарады. Сайысты бірінші айналымда ұпай жинағанды көш бастап тұрған оқушы бастайды. Мерей, екінші айналым. Бізде көш бастап тұрған Мерей, е? Иә, Siz есептеп тұрасыз ба, Машка? Секунданы. Төртінші сұрақта бастасыз ба? Мүмкіндерді көбею қалай тез споралар арқылы көбейеді. Жасуша құрамындағы органикалық заттар. Көмір сулар, нәруыздар, майлар, Жарымыздың мономері. амин қышқылдары, Дұрыс. Ұйқы безінен бөлінетін гормон. Келесі. Көбеюге қатысатын органоид. ядро, Балықтың жүрегі неше бөлінді? 2, Мыстың латынша аты. купрум бар, Екі газдан тұратын ең қажетті сұйық зат. H2O, су, Ауаның құрамындағы ең көп элементтер. оттек, азот, Атомның планетарлық моделін ұсынған қай ғалым? Келесі. Қандай элемент алдымен күнде, содан соң жерде ашылды? гелий, Аккумуляторға құятын қышқыл. күкірт қышқылы, H2SO4. Аяқталды. Бір сұрақ, 12 сұрақтың ішінде бір сұраққа жауап бере алады. Әр сұраққа 10 балл береміз. Біз бағана ана қыздардың қанша бал жинағанын білмей қалдық. Сіздер айта аласыздар ма, қанша бал жинағанын? Өмірбек Айол 3-ші. Жоқ, қалған қыздар алғандар. Жоқ, олар қайсы сол қазір екінші жинаған жетеуі шығып кетеді. Жаңа бал жинаған. Екінші оқушы бізде жаңа сайтазима бөлдіреді, ойында. Алға бастап келеді. Көмір қышқылының тұзының аты. Несін аты? Алғашқы көмекке пайдаланылатын бейметалл. Электролиттік диссоциация теориясын ашқан ғалым. Келесі. Ең жеңіл металл. Келесі. Заттың химиялық жолмен бөлінбейтін ең ұсақ бөлшегі. Атом. 7-ші атомның бейметалдары қалай аталады? Ботаника ғылымының балдырлар зерттейтін бөлімі. Қанда және басқа денелерде антидене түзетін организм үшін бөгде заттар. Организмде түскен кезде бөгеді. Жануарлар мен өсімдіктердің гаплоидты жыныс жасушасы. Жыныс жасушасы деп атаймыз. ДНК. Денсаулық сақтау шарттары және 9 сұрақ қойылды. 9 сұраққа қойылды. Екеуіне дұрыс жауап береді. Келесі. Өмірбек Айол. Суда ергенде немесе балқығандарда иондарға ыдырау процесі. Консерва қалбыра жасалатын металл. Зат құрамының тұрақтылық заңын ашқан ғалым. Құмның негізгі бөлігі неден тұрады? Қышқылдармен де, негіздермен де әрекеттесетін гидроксидтер. Өнеркәсіптің негізгі металы.